Қайырлы күн баршаңызға тоқыма сұрарыңыздың қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Айгүл Нұрпейіс қызы. Мен бүгін сіздерге балалар бейнеткісін тоқудың ең оңай жолын көрсетем. Бұл тәсілмен енді үйреніп жүрген қыздарда тоқса болады. Бұның тоқылуы өте оңай. Бейнетке осы басынан бастап тоқылып, және екі бізбен тоқылады. Одан кейін ортадан білмектер көбейтіліп, табан тоқылып, соңында үкші түсі осылай қосылып тігіледі. Немесе қосып тоқимыз. Бұл пинетка 1,5-2 жасар балаға тоқылды. Енді табанын өлшеп көрсететін болсам, табанның ұзындығы 14 сантиметр. Пинетка ұзорсыз біркелкі өңгілмектермен тоқылды, платочная вязка. Одан кейін алдымен табаны оң жағынан оң, теріс жағынан теріс тоқылу зормен тоқылды. Енді бұл пинеткін тоқушымызға керегі біз. Бізмен де 2 жарымдық біз. Қайшы. Күршіп біз және жіп. Жіп менде осындай екі түрлі екі қабатты кавказ жібі. Енді бізімізге 31 ілмек іліп аламыз да, оны осындай жолдардан 1, 2, 3, 4, 5 жол немесе 10 қатар тоқимыз. 10 қатар тоқимыз дағы, одан кейін шнурокты өткізетін осындай тескішелерді тоқимыз. Бірінші ілмек. Одан кейін 1 ілмек және 2 ілмекті тоқып аламыз дағы, 1 ілмекті іліп алып, 2 ілмектен 1 ілмек тоқимыз. Және 1 ілмекті тоқып аламыз. Іліп аламыз, 2 ілмектен 1 ілмек тоқимыз. Және 1 ілмекті тоқып аламыз. Іліп аламыз 1 ілмек. 2 ілмектен 1 ілмек тоқып, 1 ілмекті тоқып аламыз, іліп аламыз, 2 ілмектен 1 ілмек тоқимыз, және 1 ілмекті тоқып аламыз, іліп аламыз, 2 ілмектен 1 ілмек, және 1 ілмекті тоқып аламыз, іліп аламыз, 2 ілмектен 1 ілмек, 1 ілмекті тоқып аламыз, іліп аламыз, 2 ілмектен 1 ілмек, 1 ілмекті тоқып аламыз. Іліп аламыз дағы, 2 ілмектен 1 ілмекті тоқып, және 1 ілмекті тоқып аламыз. Іліп аламыз, 2 ілмектен 1 ілмек, және соңғы 2 ілмекті сай тоқып аламыз. Енді бұл тоқыман теріс жағы, теріс жағынан ілмектерін барлығын оң тоқимыз. Сол оң тоқимыз, және іліп алған ілмекті де осылай іш жағынан алып тоқимыз. Сол кезде бізде осындай шнурок өткізетін тесікше пайда болды. Еліп алған ілмек, оны екі ұстамаймыз, осылай шағынан алып, солай тоқимыз. Енді осылай аяғына дейін тоқимыз дағы, одан кейін тағы да 4 жол немесе 8 қатар оң ілмектермен тоқимыз. Бұл пинеткінің осы жері. Дарғыры өз бетімізше тоқимыз. Мен осылай тоқып алдым, 4 жол. 1, 2, 3, 4 жол немесе 8 қатар. Енді алдын тоқимыз. Бізде 31 ілмек бар, енді 15 ілмекті тоқып аламыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ілмекті тоқып алдық. Енді 1 ілмекті іліп аламыздағы 31 ілмектен тақсаннан алған себебіміз осы ортада 1 ілмек болады. 1 ілмекті іліп аламызды, 1 ілмекті оң тоқып, және 1 ілмекті іліп аламыз. Енді бұл жетте де бізде 15 ілмек бар. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 ілмек. Енді теріс жағынан ілмектердің барлығын оң тоқи береміз. Теріс жағынан ілмек көбейтпейміз, тек қана оң жағынан көбейтіп отырамыз.
сайты оқып алдық, іліп алған білмекке дейін. Не бұл біздің жаңа іліп алған білмегіміз енді. Жіп тоқманың алдында іліп алған білмекті не сырт жағынан алып, екі стап тоқимыз. Бір, терс тоқимыз және. Екінші ілмекте терс тоқимыз. Үш, екі, және. Нау, қосып алған білмек, онда осылай сырт жағынан алып, терс тоқимыз. Енді қалған ілмектердің барлығын оң тоқимыз. Енді 15 ілмек. Екі шеттегі 15 ілмек оң жағынан да, теріс жағынан да осылай оң ілмектермен тоқыла береді. Енді ортадағы ілмектер ғана іліп алған ілмектер оң жағынан оң тоқылады, теріс жағынан теріс тоқылады. Не осылай тоқып алдық. Не бізде ортадағы 3 ілмек. Енді тағы да бір ілмек іліп аламыз да, осы 3 ілмекті осылай тоқып аламыз дағы, кейін тағы да бір ілмек іліп аламыз. Сонда тоқылып атқан 15 ілмектің ілмектен кейін және оның алдында ілмек іліп отырамыз. Не осылай тоқып алдық. Енді ортадағы ілмектерге дейін осылай барлығын оң тоқи береміз. Іліп алған ілмекке дейін барлығын оң тоқимыз. Іліп алған ілмегіміз жіп тоқманың алдында екі стап сырт жағынан алып осылай оң тоқимыз. Бір, екі, үш, төрт және бесінші ілмек. Терс тоқыдық, енді ілмектердің барлығын оң тоқимыз аяғына дейін. Енді бұл тоқманың оң жағы, оң жағынан тура осылай тоқи береміз де, тек мына оң ілмектердің алдында және кейін бір-бір ілмектен іліп отырамыз. Терс жағынан ілмектердің бәрі 15 ілмек оң тоқылады да, ортадағы ілмектер терс тоқылады. Енді өстіп өз бетімізше мына ортадағы ілмектер 17 болғанға дейін тоқимыз. Екі шетте 15 ілмек бар, енді ортадан осы 17 ілмекке дейін көбейтіп тоқимыз. Не бұл тоқып атқанымыз пинеткінің тура 6. Бұл 10 тоқылған. Дарғары өз өтмішше тоқимыз. Немен осылай тоқып алдым. 2 шетте 15 ілмектен және ортада 17 ілмек бар. Енді ары қарай табанын тоқимыз. Табаны менде бөлек тоқылған. Егер сіздерге осылай енді бастап жүрген қыздар сіздерге қиындау болса, онда осы 47 ілмекті тағы да осындай жолдардан 4 жол немесе 8 қатар тоқып, одан кейін осылай біркелкі ілмектерді осылай ұстап, біркелкі табанын және өкше түсін осылай қоссаңыздар болады. Бірақ мен әрқашанда табанды осылай тоққанды ұнатамын. Өйткені бұл жыртылған кезде осы аяқтаған жерімізден қайтадан сөгіп аламыз дағы, табанды алып, осы жерден ілмектерді қайтадан іліп алып, носкеді немесе пинеткіні жаңалап тоқуға ыңғайлы болады. Енді 19 ілмекті бір жағына, 19 ілмекті тоқып аламыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ілмекті осылай тоқып аламыз дағы. Тоқып аламыз. Бұл бір шеттегі 19 ілмек. Енді ортадан 9 ілмекті тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ілмек. Осы 9 ілмекті жандағы ілмекпен қосып 2 ілмектен 1 ілмекті осы 10 тоқимыз. Бұл жақта да 19 ілмек бар. 15 ілмек. 15 ілмек, 16, 17, 18, 19 ілмек. Енді осы 9 ілмекті жандағы ілмекпен қосып, 2 ілмектен 1 ілмекті осылай оң тоқимыз. Бұл тоқманың оң жағы. Енді ортадағы
9 ilmek kana tokuladı. Ne bu tokmanın şağı, şağınan ilmeklerin barlığı ters tokuladı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmekte jandağı ilmekten kosup, 2 ilmekten 1 ilmekte osılay. Sırt şağınan alıp, birinci, ikinci ilmekte birinci ilmekte osılay. Sırt şağınan. Sırt жағынан алып, екі ілмектен бір ілмекті оқимыз. Енді бұл тоқыманың оң жағы. Оң жағыны 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ілмекті жандағы ілмекпен қосып, екі ілмектен бір ілмекті осылай оң тоқимыз. Бұл тоқыманың үш жағы. 9 ilmekte kazır jandağı ilmekpen kosup 2 ilmekten 1 ilmekte ters tokuyumuz. 9 ilmek jandağı ilmek osılay 1 2 ilmekte alıp odan keyin 1 ilmekte tokuyumuz. Sol kezde bizde osı şerde ilmekimiz osıla 10 bop adem bop tokuladı. Не осылай түсет. Енді өстіп, соңғы 2 четте 3 ілмектен қалғанға дейін тоқимыз. Бұл жерде 3 ілмек, бұл жерде 3 ілмек қалғанға дейін осылай ілмектердің барлығын жауып табан тоқимыз. Ары қарай енді өз бетімізше тоқимыз. Немен соңғы 3 ілмектен қалғанға дейін тоқып алдым. 2 четте 3 ілмектен қалды. Енді ортаны қысқартамыз. Жеті ілмекті тоқимыз дағы. Жеті ілмекті тоқып алдық. Енді екі ілмектің орнын ауыстырып, осылай бірінші мына ілмекті, екінші ілмекті ілеміз де, одан кейін қысқартып жатқан ілмекті бірінші ілеміз. Ортадан екі ілмек, четтен бір ілмек, осымен үш ілмектен бір ілмек тоқимыз. Енді екінші четінен де осылай тоқимыз. Соңғы екі ілмекке дейін тоқимыз дағы. Екі ілмек қалды. Тағы да орындарын ауыстырып, осы екі ілмектің орнын ауыстырамыз. Осылай орындарын ауыстырамыз дағы. 2 ілмек ортадан, четтен 1 ілмек, 3 ілмектен 1 ілмекті терс тоқимыз. 2 четте 2 ілмектен қалды. Енді тағы да 1, 2, 3, 4, 5 ілмекті тоқып аламыз да. 2 ілмектің орнын ауыстырып тағы да. Негіз ауыстырмай қойса да болады. Мен чет әдем боп түсу үшін ортадан 2 ілмек, четтен 1 ілмек, 3 ілмектен 1 ілмек тоқыдым. Екінші четінен де осылай тоқимыз. 2, 3, 4 ілмекті тоқып аламыз да, 2 ілмектің орнын ауыстырып тағы да. Екі ілмек ортадан, четтен 1 ілмек, 3 ілмектен бір ілмекті осылай терс тоқимыз. Енді екінші четінен де осылай. 1, 2, 3 ілмекті тоқып аламыз дағы. 3 ілмекті тоқып алдық енді. Ортадан 2 ілмек. Және четтен соңғы 1 ілмек. Осылай тоқып алдық. Сонда 2 четте 3 ілмектен қалған кезде ортадан 2 ілмектен қысқартып, соңында 3 ілмектен 1 ілмек тоқимыз. Екі ілмек және четтен 1 ілмек,
Hürşülmektin perilmek. Yosay tok baldak. Ökşümüz domalanıp ademi bop tokuldu. Şülmek kaldı en dosu hürşülmektin perilmek tokuymuz. Emin osay tokup aldım. Tavanda. Tavan osay tokuldu. Endi mine birilmek kaldı osu. Pinetkimizdi sırtın içine qaray audarıp artın kosup tokuymuz. İğne jippen tigüge de boladı nemese osu kürşökbizbin tokup kossaŋızdar da boladı. Mine bul çetki ilmekter bolsa osu çetki ilmektердин iş jağına qaraган жарты ilmегинен жарты ilmектеринен алып осылай бир ilmекти аламыз да оны бирден осы ilmекке өткізіп аламыз. Жарты ilmек ішіне қараған және жарты ilmек. Егер тігетін болсаңыздар да осылай тура осылай жарты ilmектен алып тігесіздер. Егер иінемен тігетін болсаңыздар. Не тура ұстаймыз да осылай тоқи береміз. Негізі осы күршекпізбен осылай тоқып қосқан өте ыңғайлы әрі тігіс білінбей әдемі тоқылады. Бұл міне сыртқы жарты ilmектер және міне ішіндегі жарты ilmектер. Осы жарты ilmектерін алып тоқимыз. Енді өстіп мына басына дейін тоқып қосамыз. Міне осылай тоқып алдым. Арты осылай қосылды. Енді шнурокты тоқимыз. Шнурокты мен қалыңдау тоқыдым. Ол үшін осылай екі рет тоқып аламыз да одан кейін. Бірінші ilmектен алып қайтадан екі ilmектен үстіп бір ilmек тоқимыз. Не одан кейін жанындағы ilmектің жарты ilmегінен алып осылай тоқи береміз. Астыңғы ilmек. Екі ilmек тоқылады, сол ilmектің екінші ilmегінен қайтадан алып отырамыз. Өстіп екі ilmек тоқып отырамыз. Міне бізде екі ilmек тоқылды. Осы екінші ilmектен қайтадан алып отырамыз бір ilmек. Енді осылай қажетінше тоқимыз. Мен бұл шнурокты 50 сантиметр тоқыдым. Мен шнурокты тоқып алдым. Енді слетикті осылай қойып, енді осы жағынан бастап осы тесікшелерден өткізіп аламыз. Осылай тарта беретін болсақ, әрбір тесікшеден бірде іш жағынан, бірде сырт жағынан осылай өткізе береміз. Мен осылай шнурокты өткізіп байладым. Пинеткіміз осылай тоқылды. Енді бұл видеода түсінбеген жерлеріңіз болса сұраңыздар. Лайк басып арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.